армысыз, көзі қырақты көрермен. Эфирде айтылмаған тарих бағдарламасы. Менің есімім Данияр. Мен жасанды интеллекттің көмегімен жасалған жүргізушімін. Айтылмаған тарихқа көзайым болып, бағдарламаның әрбір шығарылымын жіберіп алмаңыз. Айтатын дүниеміз әлі көп. Медеуп Сурманұлы 1850 жылы Жетісу губерниясы, кіші Алматы болысының Верный уезіндегі нөмір 3-ші ауылда дүниеге келген. Қазақтардан шыққан бай, дәулетті, орыс тілін жетік меңгерген, өткен ғасырдағы көзі ашық, сауатты адамдардың бірі. Верный бекінісінің генералы Колпаковский мен, белгілі сәулетші Зенков, атақты ғалым Баум, Мойсеев сияқты озық ойлы адамдармен жақын достық орнатқан. 1887 жылы, 28 мамырда өте қатты жер сілкінісі болған, 2000-ға жуық үй қирап қалған. Сәулетшілер үй жайды жер сілкінісінен кейін қала сәулетіне айрықша мән беріліп, сәулетті жаңа үйлер тұрғызыла бастайды. 1898 жылы, 28 қаңтар айында Медеуп Сурманұлы Жетісу генерал-губернаторы Колпаковскийге өтініш жазады. Сол өтінішінде Кымасар аңғарының бойындағы генерал Колпаковскийдің ескі саяжайының орнына ағаш үй тұрғызуға, 20 түп алма ағашын отырғызып, бау жасауға рұқсат сұрайды. Көп ұзамай Түркістан өлкесінің генерал-губернаторы Медеуп Сурманұлына жазған жауабында жерді еркінше қажетіне жаратып, ағаш үй тұрғызып, бау-бақша жасауына рұқсат алады. Осыдан кейін көк жазықтың қарсы бетіндегі өзен жағасынан 3 ағаш үй сала бастайды. Медеу салдырған бұл үй қазіргі Медеу қонақ үйі орнында сәулеттік бітімі келіскен ағаш үй. 20 ғасырдың 60 жылдарына дейін сақталған. Үйдің жобасын Гурде мен Зенков жасаған. Асыл тұқымды жылқылары, мыңдаған малы болған, бірақ өте мейірімді болғандықтан мұсылмандық жасап, кедейлерге көп көмектескен. Медеуп Сурманұлы Алматыны көгалдандыруға ауқымды қаражат құйған. Сурманұлы оқу ағарту ісіне көп көңіл бөлген. Медеу мұз айдынына барар жолдағы экологиялық бекеттің қасында мектеп салғызған. 1896 жылы Верный ерлер гимназиясында 226 адам оқыса, соның ішінде 22 қазақ баласы оқыған екен. Қазақтарға арналған гимназия жанынан пансионат ашқан осы Медеуп Сурманұлы. Білікті әрі іскер азамат Медеу Верный уезінің нөмір 3-ші ауылына болыс болып сайланып, Санкт-Петербург арқылы мұсылмандық шартын орындау үшін 1906 жылы Меккеге барып, қажы болып оралған.